Я құрметті көрермен, сүйінші дейміз, Францияда өткен дүние жүзілік гимназияда қазақстандық оқушылар 85 медаль жеңіп алды. Оның ішінде 32 алтын, 32 күміш және 21 қола еліміздің құрамасы 3-ші орынға тұрақтап, үздік үштікке орнықты. Өте қуаныштымыз. Және де біздің жеңімпаздарымыз бүгін Таңшолпанда қонақта. Қол соқ қояйықшы. Сіздер үшін өте қуаныштымыз, жеңісті күндеріңіз көп болсын деген тілек. Және де бүгін енді осы оқушыларды жетектеп бізге студияға алып келген ұстаздар қауымымен де таныстыра өтсек деп отырмыз. Сағдат Садықов, ұлттық ғылыми практикалық дене тәрбиесі орталығының бас директоры. Қол бұлғап қойыңыз, аға мен деп. Иә, және менің жанымда Жаңабек Сұлтанханұлы, жаттықтырушы. Меруерт Төлегенқызы, көркем гимнастикадан жаттықтырушы. Өте қуаныштымын өздеріңізді көргенімізге. Енді оқушыларымыз уақыттарын бөліп бүгін міне біздің жанымызға келген екен. Енді ең алғашқы сұрақ өздеріңізге. Қалай қарсы алды, қалай өтті жалпы жарыстың барысы? Бұндай жарыстарға қатысу үшін не істеу керек? Енді бұл жарыс өте жақсы деңгейде өтті. Францияда біз Қазақстан бірінші рет болып қатыстық және өте үлкен составта бардық. Бізде спортсмендер 234, оның 119-ы қыздар, 116 ұлдар болды. Және Францияның Нормандия аймағында Довиль қаласында өтті. Довиль қаласында болған 9 қаласында, Нормандия аймағынан. Соның біздің спортсмендерді бірінші рет күтіп алды. Және бізде үлкен парадта болдық. Әрбір жарыстар өз жеке-жеке алып кетті. Сондықтан енді бұл Франция келесі олимпиада ойындарына дайындалып жатыр ғой, сол дайындықтың алдындағы бұл өздерінің бір тоже дайындықтары. Сол біздің спортшылар өздерінің сақадай сай екенін көрсетті. Бұнда жарысқа қатысу үшін біздің Қазақстанда өзі школ гимназиядасы бар және Қазақстан чемпиондар. Жай бала барған жоқ. Бұл жерде білім және ғылым министрлігі әрбір спортсмендерді Асқат Қанатұлы өздері қарап отырып, бұлардың барып келуі, аман есен барып келсін деп, мысалы, соған дейін ол кісі требовать етті. Неге десең, өте көп состав, 234, біз үшінші. Иә, сондықтан оның бәріне ол кісілер переживать етті ғой. Неге десең, әр баланың қазір ана жаққа барғандағы басқа шетелде бұлардың өмірі спорттан бөлек, бұлардың енді аман есен барып келуі бізге үлкен сын болды. Сондықтан осының бәріне біз аман есен айту командамыз барды және жақсы келді. Алтындарды алып. Сондықтан біз жарыстарда, біз өзіміз бардық, жарыстарды көрдік. Мен сізге айтайын, басында мына жақтан барғанда бір ой болды, енді біз алтындарды көп аламыз деп. Бірақ енді бірінші күні бізде жеңіл атлетикадан ғана бір қола болды. Және мен өзім баскетбол 3-3-ке барып қатыстым ғой. Сонда баскетбол 3-3-ке барып қатысқанда, расында да деңгейлер өте Европаның мықты болды. Сонымен шошыдым енді, медаль болмай қала ма деп. Бірақ міне өзіңіз көріп отырсыздар. Гимнастикадан және дзюдо бірінші бастады, соның вольный еркін күресі, қыздар күресі, сонан кейін садақ ату, фехтование, енді мына бокс ринг шеберлерін арнайы айтып кетуге болады. Бұлардың 21-і финалға шықты. Бұлар қарсыласымен ғана емес, бұлар төрешімен де соғыс. Енді төрешілікті білесіздер, қиын болды. 21 Қазақстан боксері финалға ақтық. Сонан кейін мынандай нәрседе мен ойымша күрсініп қояды олдар. Мен ойымша елімізге аман есен жеттік ау деп отыр ғой. Иә сол. Сондықтан бұл өте күшті. Мысалы рингке шыққанда Қазақстан боксерлеріне бір енді басқа спорттың бәрі ма дейсіз, бәрі де жақсы, міне бәрі де жақсы өнер көрсетті. Бірақ енді бұлар ринг біздікі дегендей шығады. Сондықтан біз мысалы Қазақстан арасында дәлелдедік қой, біздің боксерларымыз не деген көп боксерлер бар. Сондықтан әрбіреуі мысалы рингте билеп төбелескен қыздарымыз бар. Сондықтан өте мықты. Соның бәрлеріне рахмет айтамын, алғыстарым шексіз. Жалпы енді осы ретте оқушыларды әңгімеге тартайықшы. Қыздар, жігіттер, мен мына микрофонды өздеріңізге ұсынайын, иә, жігіттер жағы бастасын. Жалпы мына бәсекеде өздеріңізге қарсылас болған, бәсекелес болған қай құрама, кімнен емендіңіздер? Аты жөніңізді айтып, әңгімені әрі қарай жалғастырсаңыз. Мен Данил Сұлтанхан. Осы гимназияда бізге қарсылас болған мықты командалар көп болды, елдер көп болды. Олардың арасында Бразилия, Бразилия елін және де Франция өзінің өтіп жатқан жерінде мықты елдерден осыларда атап өтсек болады. Испания,
Көп ешқандай ел осал келмеген, барлығы жақсы дайындықпен келген. Осылай. Осы. Екі жас бақты. Я енді Данил қараш, менің жанымда отыр жаттықтырушың әкем. Я? Аға, енді өзіңізді әңгімеге тартайын. Соны мен қиын емес па? Микрофонды ала қойыңыз. Аха. Менің есім Жаңабек Сұлтанханұлы. Мен осы Сұлтанхан Данилдың әр жаттықтырушы, әр әкесі болам. Және де жаттықтырушылары бар. Алматыда Қаркен Ахметовтегі Суда академиясында оқиды. Биыл 11-ші сыныпты қызыл аттестатпен тәмамдады. Құтты болсын. Өте қуаныштымыз. Иә, сол спортпен білімді қатар. Қанша жасында келіп еді спортқа? Спортқа ең алғашқы мына құлшынысы, қанша жаста белгілері көріне бастады? Негізі баланың кішкентай кезінен көрінеді, кішкентай кезінен. 9 жасында бердік алғашқыда. 9 жасынан кейін бірақ олимпийский емес спорт түріне барған. Қайша айтқанда жекпе-жекке. Кейін 3 жылдан кейін осы дзюдо күресіне ауыстық. Содан бері дзюдодамыз. Жақсы. Құтты болсын жеңісіңіз. Рахмет сіздерге. Өте қуанышты. Рахмет. Қазақ елінің жеңісі ғой. Иә, шынымен де. Меруерт ханым, енді өзіңізді әңгімеге тартайық. Көркем гимнастика қашанда мына бір әдеміліктің символы. Иә, иә. Әдеміліктің символы, қыздардың оң бұрала билегені, оны тамашалау көзге бір эстетикалық ләззат сыйлайды. Жалпы өздеріңіздің мына осы жетістіктеріңіз туралы, дайындық барысы туралы айта кетіңізші. Қанша уақыт дайындалдыңыздар? Қатысуға ұсыныс келгенде қалай болды жалпы? Әрине, әр жетістік, әр нәтиже бір күнде жасалмайды, бір адаммен жасалмайды. Ол спортшылардың еңбегі, жаттықтырушылардың еңбегі, сонымен қатар психологтарымыз бар, дәрігерлеріміз бар, және де біздің басшыларымыз қолдайтын. Осы жарысқа нақты 3 ай бұрын дайындадық. Бас жаттықтырушымыз Әлия Мақсұтқызы өзі звондап, осындай сіздерде мүмкіндік бар, қыздарыңызды дайындаңыздар. Қазір спорт Қазақстан Республикасының жеңіп алғаннан кейін осындай ұсыныс бізге түсті. Сол үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Қыздарымыз енді соны естігеннен кейін әрине күніне 2 рет жаттығатын болды. Таңертең, кешке. Көркем гимнастикадан басқа. Жалпы көркем гимнастикаға өздері 6 жасынан келген. Жалпы 6 жасынан бастап жаттығады. Азия чемпиондары 2019-да Азияны жеңіп алған. Иә, қазір енді бірақ мен қыздарыма айттым, дайындықтарың жақсы. Формаларың жақсы. Жақсылап жаттықсаңдар, бірінші орынды аласыңдар. Кеткенде сөйтіп айтып кеткем. Бірінші орын болу керексіңдер. Өйткені кім жақсылап еңбектенеді, сол жеңіске жетеді деп. Бірақ қыздарым жақсы жаттықты, соған қыздарыма да алғысымды айтам. Осылай тыңдап. Еңбектеріңіздің жемісі, иә? Былайша айтқанда, жалпы көркем гимнастикадан қанша қыз барды бұл сайысқа Францияда? Көркем гимнастикадан осы топтық, көркем гимнастика жалпы 2 бағдарламаға бөлінеді. Топтық жаттығу және жеке бағдарлама. Топтық жаттығудан міне осы 6 қызымыз барды, жеке бағдарлама бойынша 3 қызымыз барды. Тамаша. Иә, соның тағы да жеке бағдарламадан қола алған, қола жүлде алған Бакатова Сабина деген қызымыз бар. Және де міне осы алтын медаль жеңіп алған осы топтық жаттығу. Кеудедегі медальдарына қарап, шынымен мына біздің кеудемізді қуаныш кернеп отыр. Өйткені қазақтың атын, затын әлемге танытып көрсету, бәсекеге қабілетті екенін көрсету менің ойымша бұл үлкен жеңіс. Сонымен қыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Сіздерден де бір қол жалғап жіберіңіздер. Иә? Көңіл күйлеріңізді айтыңыздар. Не көрдіңіздер? Және де өмірде мына кез келген сәт сабақ, иә? Ол жерге барасың, тәжірибе алмасасың, өзгенің мына техникасын, тактикасын көресің. Не берді бұл жарыс сіздерге? Бұл жарыс өте жақсы өтті. Оған біз жақсы дайындалдық.
бұл жарас бізге тағы мүмкіндік берді. Атыңды айтшы. Менің атым Нұрлан Алуа. Мен 6 жастан бастап гимнастикамен айналысамын. Гимнастикаға мені анам берді. Сол үшін мен оған өте ризамын. Қыздар, сіздер? Енді 70-ке жуық мемлекеттің ішінде командалық үшінші орын алу деген ол үлкен жетістік. Енді бүйтіп қарасаңыз, біз жеңіл атлетика, тағы да көп спорт түрінен барды ғой командалар. Қарасақ, арасында да біздің команда, ұлттық құрама команданың өзі бұл жерде бұлармен шарысу қиын деді біздің тренерлер келіп. Мысалы, бізде теннистен де өте қиын. Еуропаның командалары сақатай сай. Сондықтан бізде және айттым ғой, тағы білім және ғылым министрлігі, министрдің өзі қайта-қайта звондап, қалай өтіп жатырсыңдар, қалай болып жатыр деп өте әр спортсмен үшін алаңдаушылық білдірді. Сондықтан әрбір спорт түрімен өзім енді бір былай болды ғой, өтетін жердің арақашықтығы алыс болды. Сондықтан мен бір спорт түріне барып, күніне бір спорт түріне барып үлгересіз. Сонда жәнегідей көргенде қорқасыз енді соперниктер. Пляжный волейбол болды. Онда жәнегі американстар. Олармен текетіресу деген қиын. Сондықтан және айтып отыр, мына қыздардың енді дайындықтары жақсы өтті. Мына балалардың бүкіл барғандардың дайындықтары. Дайындықсыз ол жерде біздің балаларға ешкене алмаушы еді. Ешкім бере салайын деп тұрған медаль жоқ. Сондықтан және кешке жақын шығар, мен телефоннан қарап отырамын ғой енді, басқа барып үлгере алмайсыз. Міне мыналар алтын алдық. Бізді міне художественный гимнастикадан, көркем гимнастикадан міне алтын алды деп фотоларын жібергенде бір қуанасың. Бірінен соң бірі келіп, сөйтіп біз жәнегі франциялар өздерінің бүкіл мықты составтарын қойған. Енді командалық есепте бермеу керек. Бұлар енді бұлардың бәрі келесі өтетін олимпиада ойындарына неме дайын балалар. Сондықтан ары қарай арасында да біз енді бұларды баптадық, ары қарай енді кәсіби спортқа өздері қадамдарын жоба алу керек. Жақсы. Енді микрофонды рұқсат болса мен алайын. Осы ретте баламен тілдесу үшін, сөйлесу үшін оның көзіне тіке қарап, жаңағы әңгіме айтқан, сырласқан дұрыс дейді ғой. Осы ретте теледидардың әр жағында осы бір оқушыларға қарап, мен де осылай алтыннан алқа тағынсам деген балалардың арман тілегі бар деп білем. Осы ретте жалпы осындай үлкен әлемдік додаға, жарысқа қатысып, өзіңді дәлелдеп көрсету үшін жігіттер қандай психологиялық дайындық керек? Өздеріңде бір іште күмән болды ма? Оны қалай жеңдіңдер? Айтыңдар. Қол жалғап жібер, е? Ата-аналарын көріп отыр үйде, әрқайсын сөйлеңдер, айтыңдар, танысын, ел білсін. Ат жөндерің мен аты-жөнім Мұқатаев Темірлан Нұрболұлы. Бокспен 7 жасым бастап шұғылданамын. Аллаға шүкір, осы 10 жылдың ішінде қазір 2 дүркін Азия чемпионы, халықаралық дәрежеде спорт шебері. Енді осы Францияда өткен гимназиядан жарысында Алланың бұйырған 2-ші орын болды. Өзіндік бір себептер болды. Жаңағындай тактика жағынан дұрыс қолданбаған заттар болды. Енді бар күшімізді салдық. Енді судейский решение дейді ғой. Солай болды енді. Соңында көнеміз, енді Құдай қаласа енді қателіктерімізді түзеп, алдағы уақытта әлем чемпионаты бар бізде. Боксын жастар арасында қараша айында. Соған жақсылап дайындалып, Құдай қаласа, сол қарсыласымыздан есемізді алам деген сенімдемін. Ал енді бойдың алдындағы жаңағында қобалжуға келетін болсақ, ол әр спортсменде болатын нәрсе. Жаңағындай ойда боласың, қалай болады екен, қазір шыққан кезде мынан дұрыс істемей қалам ба, мынаны істемей қалам ба, тренер айтқан дұрыс істемей қалам ба, бәрін уайымдайсың, қобалжисың. Бірақ соны іштей жаңағыдай жеңіп, өз өзіңді жеңсең дейді ғой. Сөйтіп шықсаң, барлығы ойдағыдай болады. Ең бастысы настрой дейді ғой бізде. Настрой дұрыс болса, әрқашан жеңіске жетуге болады. Сол өз өзіңе деген сенім ғой, ең бастысы. Әрине. Енді жаныңдағы жолдасыңа бере ғой микрофонды, өзіңді таныстырып. Менің есімім Абдықадыр Оралбек Нұрманұлы. Мен бокста осы шұғылдам жүргенмен 7 жыл болды. Гимназиядағы біз үшін үлкен мүмкіндік берді. Әлем ойындарына біз үшін іріктеу сияқты болды өтті. Өзім 4 жекпе-жек өткіздім. Бірінші жекпе-жегім Тайпай мемлекетімен болды. Екінші жекпе-жегімде Индус
Оршатқанда перевес болып кетті, салмағы асып кетті. Полфиналда Румениямен ең ауыр бойым сол Румениямен болды. Финалда Марокко деген мемлекетпен сонымен алтыннан алқа тағып, елімізге, жерімізге аман-есен келдік. Тамаша. Так. Аха. Менің аты-жөнім Сыздық Ерболат. Дзюдомен айналысам 6 жыл болды. Күшті. Осы Болашағыңды осы спорт түрімен байланыстырасың ғой, кәсіби түрде айналысып. Дәл жалғастырып көрдім әлем және олимпиада ойындарын жеңгенге дейін. Сөйтіп қазір дзюдо күресінен әлі ешкім олимпиадан ұтпады ғой. Сенің мақсатың? Мен мақсатым олимпиада ұту. Дегеніңе жете ғой, біз сен үшін әрқашан да тілекшіміз. Менің ойымша бастамасы жаман емес. Жасың қаншада қазір? 15. 15. Әлі бәрі алда екен. Енді осы ретте аға, өзіңізден сұрағым келеді. Жалпы мына қатарға қабылдану үшін иә, құрамаға оқушылардың бойында қандай қасиеттер болу керек? Кімдер келе алады? Қандай талаптар қойылады? Осы туралы айта кетсеңіз, өйткені менің ойымша, бізді көріп отырған көрерменнің көкейінде бұндай сұрақ бар. Олар да балаларын бергісі келеді, ел көрсін, жер көрсін, өздерінің мына бір кәсіби салада шыңдасын деген ниеттері. Енді біз мына осы Францияда бірінші рет бізде гимназияда қатысып отырмыз, сол бірінші шақ. Енді келесі 2024-те Бахрейнде болады. Бахрейн кеше көрсетті дайындығын, және өте сапалы, жақсы дайындық өтіп жатыр екен. Оған жеңіп, оған қатысу үшін біздегі көп қатты неме жоқ. Бізде қазір Қазақстанда өте жақсы ұту, және бізде білім және ғылым министрлігінде біз гимназияда өткіземіз оқушылардың. Осы жарыстардың кім қандай жарыстар, соларға бәрін біз қоямыз. Соны ұтқан балалар, біз таза төрелігін жасаймыз, соны ұтқан балалар сол гимназиядағы жолдама алады және қатысады. Неге сен бізде қазір сондай ешкімді даладан алып келген балалар жоқ, бәрі де орда чемпиондар, сондықтан гимназияны ұтады, солар барады және еліміздің намысын қорғайды деген сенімдеміз. Сондықтан міне және әрбір нәрсе осы көп жаттықтырушыларына да рахмет. Неге де сен көп спорт түріне бардың ғой, жаттықтырушылар балалар арасында да әр бала қорқып тұрады. Енді өзімде көресің ғой, қорқып тұрады соперникке жарысқа шығар алдында. Сондықтан бапкердің сенімділігі, бапкер ой сен ұтасың, саған сеніп тұрмын деп, және айтып отыр ғой, расында да әрбіреуіне сендердің дайынсыңдар, сендер сенім деген, бұл деген үлкен мотивация. Сондықтан осы жарыстарға қатысу әрбір қазақстандықтардың мүмкіндігі бар. Әр баланың 18, 17, 16 жаста, 15 жаста баруға. Мүмкін пайдаланып, енді қазір. Ең бастысы спортшыларға және жаттықтырушыларға не керек? Ең бастысы спортзалға жет. Мен осы мүмкіндікті пайдаланып, біздің осы Нұрсұлтан қаласының көркем гимнастика президенті Сайранбек Ербатырұлына үлкен алғысымды білдіремін. Көркем гимнастика үшін қазір барлық жағдайды жасап жатыр. Бізге қазір осы тәуелсіздік сарайынан үлкен, кен және барлық талаптарға сәйкес спорт залды кешенді осы көркем гимнастикаға жасады. Соның нәтижелерін міне көріп отырмыз. Осындай жетістіктер ол бәрі сол қолдаудың арқасы. Сол үшін алғысымды білдіремін. Иә, ең бастысы қазақта бір жақсы сөз бар ғой, уайым жоқ, көйлек көп болса балаларды ештеңеге алаңдамай, барлық мынау зейіндерін, дайындықтарын осы спортқа қарай бұрады да, осындай міне жақсы жетістіктерге қол жеткізеді. Енді осы ретте аға, жаңа ұлыңыз айтып жатыр, алтын белгі, иә? 11-ші сынып аяқтап, алтын белгі, қызыл аттестатқа қолын жеткізіп отыр. Жалпы мына спорттағы халық арасында пікір бар ғой, спортпен айналысатын балалардың сабағы жайына қалады деп. Менің ойымша біздің оқушылар бәрін қатар алып жүрген сияқты, иә? Ол енді бізге және айтпадым ғой, ол қатты әрбір спортшы, ол спорт біткеннен кейін арғы өмір жалғасады ғой. Әрине. Сондықтан ол спорт пен білімді бірге жалғастыру керек. Қатар алып жүру керек. Иә, бұйрық шықты, мысалы әрбір бала оқу жаттығуына барғанда онлайн сабақтар өткізіледі. Сондықтан оның бәрі сыртта қалып қалған жоқ, әрбір баланың кеткен балалардың оның біліміне бәріне сақадай сай қарап отырмыз. Сондықтан ол жағынан әрбір сабақты жіберуге болмайды. Сондықтан және мен балалардың өзі бес пен оқыған балалар, ол дәлелі. Әрине. Осы спорт
спортпен айналысқан адамдар ол жаман оқиды деген ол қате ұғым. Түсінік. Иә, менің де халыққа жеткізгім келгені сол ғой жалпы. Францияға барып жатсыздар, әлем елдерін аралап жатсыздар айтады ғой. Адам қанша тіл біледі, сонша ел біледі, сонша жер біледі. Өздеріңіз де ағылшын тілін жетік меңгерсеңіздер, кез келген жағдайда емін-еркін сөйлесіп, дос тауып, жақсы бір қарым-қатынас орнатуға болады, иә. Сондықтан да бүгін мына жеңістеріңізбен өздеріңізді шын жүректен құттықтаймыз. Жеңісті күндеріңіз көп болсын. Аға, сіздерге де сабыр тілейміз. Ең бастысы Ләйім тек қана жақсы жаңалықтарыңызбен, осындай қуанышты, сүйінші жаңалықтарыңызбен біздің студияға қонақ болып келуге жазсын. Өздеріңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Жеңісті күндеріңіз көп болсын деген тілекпен осы бір сұхбатымызды аяқтаймыз. Енді осы ретте бәріміз бірге оқушылар «У-у-у» деп әсем әнге кезек берсек. Бір, екі, үш. «У-у-у»